Айтыңыз, атыңыз кім болады? Танысып көрмедім бұрын сізден. Сәлем достар, менің есімім Исаулы Ауғантай, менің лақаватым Аука. Мен 1991 жылы Моңғолия мемлекеті Баян-Өлгей қаласында дүниеге келген. Өнерге мен кішкентай кезімнен бастап келдім. Өнерге келуіме менің Досбол деген екінші ағам себепкер болды. Ол кішкентай кезінен бастап домбырамен айналысты, әндер айтты, әртүрлі сайыстарға қатысты. Синтезаторды алып кеп, біраз синтезаторды үйреп, содан кейін менің музыкаға деген қызығушылығым одан әрмен арта түсті. Амалсыз қайта бардым, деп ойлап айта аламын, тағы да үнсіз қалдым мен. Рэп оқыған кездерімде болды, жаңағы дайын биттарды алып интернеттен. Тойханада әндер айтып, жаңағы тойский әндерді де айттық. Клубта 4 жыл жұмыс істедім, диджей болып. Видеомен, фотомен айналыстым, я. Фотомен көп айналысқан жоқпын, негізі видеомен айналыстым. Кезінде Pinnacle дейтін программа болған, сонымен өзім жаңағы любительский камерамды алып, домашний клиптер түсіріп, кейін 2010 жылы Шабыт өнер университетіне оқуға түсіп, сол жерде музыкалық актер мамандығына түстім, муздрамаға. Кавер жазуды мен 2019 жылдан бастадым. Мен өзім студияда отырам. Аукаға біз келдік, кавер түсірейік, кеттік деп сразу айтатын, мен дайын емеспін ғой десем, жоқ, қазір жазу керек, осы әнді жазасыз, қазір клип түсіреміз дейді де. Содан кейін отырамызда мен тарс-тарс-тарс-тарс әнді жазам. Ол жігіттер түсіріп алып кетеді, ол қашан дайын болатын да білмеймін. Ертеңінде YouTube-тан ссылкасын жібереді, болды. Менің шабытым маған айтып келмейді, бірде көңіл күйім болады. Бірде көңілсіз жүресің, көңілде жүресің, соған байланысты. Содан кейін менің көрермендерім, менің тыңдармандарым маған үлкен шабыт береді. Менің стилімді айтатын болсам, жастар тілімен айтқанда заманауи трэп стилі. Музыкалық кумерім менің шетелдің, Американың нақтырақ айтсақ, атақты диджейі Дэвид Гуэтта. Менің әндерімнің әуенін өзім жазам көбін. Ал сөздерін ақын жазушылармен бірге отырып келісіп жазамыз. Сонда да бір көруге асығамын, қаласың қасыңдамын, сағындым. Менің алғашқы релизім «Үнсіз сезім» деген ән. Ол әннің әуенін өзім жаздым, сөзін Құрманай Бақтияр қызы жазды. Қаштарың өткен жаным сенің бұйра, бейгу де оған керек емес дейма. Ел аман гитарамен бірден ойнап отырды. Содан кейін сразу келді, қайдан келгенін білмеймін. Бұйра, бұйра, бұйра шаш. Бұйра деген, бұйра шаш туралы ән жоқ екен. Деген кім айтқанын білмеймін, оны маған сондай ой келді. Бір таңғы 5-те отырып, сол күні кешке дейін сол ұйықтамай, әбет ауғанша сол әнді бітіріп, ел аман осы жерде ұйықтады, мен қасымда қорылдап екеуміз бірге сол әнді жазып шығардық. Соңғы релизіміз ол Әмірімен бірге жазған «Табылам қасыңнан» деген ән. Авторы әуені жазған Әзербайжанның атақты әншісі Джей Мил деген әнші, сөзін Әміре және мен, сосын Қуат Еженбеков деген досымыз бар, үшеуміз бірігіп жаздық. Әзірге сахналық үлкен жобаларға қатыса қойған жоқпын. Енді алла жазса болашақта қатысам деген ойдамын. Музыкалық материал өте көп жазылып жатыр, жазылу үстінде, бірақ халыққа әлі жеткізіп үлгермей жатырмыз. Я, тректерім мені асырайды, өйткені мен әртүрлі жақсы-жақсы әншілермен жұмыс жасаймын. Оларға өзімнің әндерімді ұсынамын, сол арқылы өзімнің қолақымды алып отырамын. Менің әндерімді барлық музыкалық площадкалардан тыңдай аласыздар, соның ішінде жақсы сапалы площадкадан тыңдауға сіздерді шақырамын.
Және де барлық мені көріп отырған көрермендер, тыңдармандар, сіздерге көптен көп рахмет. Әзірге сау сәлеметте болыңыздар. Айтыңыз, затыңыз кім болады? Танысып көрмеген бұрын сізбен.